Өзіңіз ауылың бар, ортаға жастарды бақшасына бекеге шақырамыз. Келіңіздер, Раиса, музыка! Негізі астаналықтар көбінесе мақтанып жатады ғой, бізде бәйтерек бар, бізде бәйтерек бар деп. Негізі қазіргі таңда бәйтерек бізде де бар. Арнайы бүгінгі қонағымыз бәйтерек тобы 8-ші қазына. Ассаламу алейкум, құрметті алматылықтар. Біз сол астанадан ателет көп қалдық. Бүгін 8-ші қазына бағдарламасына. Той деген 7 қазынамыз бар, той 8-ші қазынамыз ғой. Той көп болсын. Ол халықтың сауабын алайық деп келдік. Негізі дайындық қалай, жігіттер? Жақсы, әдемі, өте күшті. Тіпті мына киіп алған шляпаңыздың өзі бір дайындықтың үлкен белгісін көрсетіп тұр ғой, деймін. Иә, енді халықтың алдына шыққаннан кейін өте әдемі шығу керек. Сол үшін тырысып жатырмыз. Керемет, жақсы жігіттер. Жалпы дайындық мықты ғой. Бастаймыз ба? Жандырамыз ба Алматыны? Астаналықтар жандыра ма? Жандырамыз. Кеттік ендеше, ішке қарай кірейік. Ал, мінекей тойхананың ішіне кірдік, келдік. Бір минутқа сізді бола ма? Ассалаумағалейкум. Бүгін тойдың асабасысыз ғой. Иә, мен. Есіміңіз? Нұрболат. Нұрболат, негізі біз сізді іздеп жүрдік. Серьезно? Әзіл, оның барлығы біз Тойдыман телерадио компаниясы арнайы осындай бір жобамен келіп тұрмыз. Тойға кіріп, халықтың батасын алайық деп бәйтерек тобы өнерін көрсетсе, қалай қарайсыз? Тойдыман үшін есігіміз қашанда ашық, әрине, қуана-қуана. Жақсы, ендеше біз шақырасыз ба? Міндет түрде. Жақсы, біз дайынбыз. Мына ашкемен қазір іште көресіз ба сіз? Иә. Көріне ма? Иә, бәрі көрінеді. Жақсы. Енді Астананың халқы да керемет, Алматының халқы одан да керемет деп ойлаймын. Қабылдайтын шығар деп мен. Астаналықтарды, бәйтерек тобын. Сондықтан сәттілік болсын. Бәйтерек тобы. Ал, біз хабарлады. Ішке қарай кірейік. Ассалаумағалейкум, бақыт болсын. Ал, бәйтерек тобы бастады. Билеп. Билмен. Ертегі мұндыр түн бекенсің, айны күн бекенсің, жұлдыздайсың, лағыл моншақтанған. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, хан шайымсың, аңсап жүрек сағынған. Мұндыр түн бекенсің, айны күн бекенсің, жұлдыздайсың, лағыл моншақтанған. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр. Бүгінгі мобилогер ұмырза, қалайсыз? Керемет, бәрі. Жақсы кадрлар бар ма? Әрине. Біз сұқпа жақсы кадрға? Иә, әрине. Тойдыман.кз инстаграм парақшам белгілеп қоясыз ғой? Әрине, міндетті түрде. Сөзін алдық. Ертегі мұңдыр түн бекенсің, айны күн бекенсің, жұлдыздайсың. Ата, билемейсіз ба сіз? Облыстан өттіңіз ба? Билеп болғанбыз. Мұңдыр түн бекенсің, айны күн бекенсің, жұлдыздайсың, лағыл моншақтанған. Ал, құрмет достар, бүгін біздің тойымыз емес, біз шай ғана қызметтеміз бүгінгі тойда. Қалай кім мына жақта отырған? Өте керемет. Арасында отырып демалып алу керек ау, иә? Иә, әрине. Тіпті бір король сияқтымыз бір елдік. Отырайық. Ауыл аймақ бәрі аман ба? Аман. Сана Беканың баласы емессің ба? Бекан баласы. Бекан баласысыз ба? Ойнап айтамын дейді, бұның әзіл екенін біз білмей тұрғандай. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, хан шайымсың, аңсап жүрек сағынған. Енді байқап тұрмын, әркімнің өзіндік бір образдары бар екен, аға. Мысалы, Ерзат мырза құдды бір Блейд деген киноға түскен вампирге ұқсайды екен. Бұл образ біреуге еліктеу ма, Ерзат, әлде қалай? Жоқ, сол вампирсіз. Өздеріңізге келіп,
сол орызбен кеп сухат берип кетем. Енді мына тренд деп жатырмыз ғой, осы трендті топта кім қалыптастырады? Трендті байқасам, жасы үлкен Ерлан ағам өзі қалыптастырады. Жоқ, енді мен бірақ ол трендтің кішіні қалып қойдық. Біздің тренд сол 2005-тің берешеді ғой деп айтамын ба? Қазір бұл трендтің бәрін осы Ерзат пен Нұрдәулет қалыптасады, мен бұлармен ақылдасам, бұлар айтады, Ерлан аға қазіргі мынандай киінеді, мынандай істейді, мынандай стилде өлең айтып жатыр, мынандай жерде киініп жатыр, мынау шляпа деп шляпа кидіріп қойдың ғой, Нұрдәулет досыңа шляпаны кидіріп қойдық, әне көрдің ғой, жаңалық бар. Осы жаңалықтың ең бірінші жаршысы болып осы Тойдыман телерадиосына келеміз, алла қаласа. Мадияр, өздеріңнен бастаймыз. Иә, сол Тойдыман телерадио компаниясынан білесіздер, Тойдыман телеарнасы. Халықпен біргесіңдер, біз де сіздермен біргеміз. Қандай жаңалық болады, біз сіздерге алып келеміз. Алла жақында жаңалықтар болады, алып келеміз. Иә, мен ойлаймын, бір мен сізді бір жігітпен қоссақ бола ма? Мына кісіні Асаба мырзамен қосып көрейікші. Мына кісімен билеуге қарсы емессіз ба? Қарсы емес. Мүмкін біз бір отбасының дүниеге келуіне себепші болып тұрған шығармыз, достар, мен білмеймін, алдағы уақытта білеміз. Шын ғашықтар қосылмайды бір ақта арман әні. Ешкім жоқ кезде осылай өзімізбен өзіміз тұрамыз. Ана арттан түш, Нәбиев. Жете алмай жанша армандаумен өтермін. Ең ауыр момент міне дәл қазіргі сәт. Арманы сен нәзік жүрегімді үнсіз жылаттың. Арманы сенімен бірге болғаным Байтерек тобы және Тойдыман телерадио компаниясы. Дәл осылай өнерді аяқтадық. Байтерек тобы рұқсат болса, артпен қаншалықты қаншалық шығады екенбіз? Ерлан мырза тек қана артпен шығады екен рестораннан. Алдымен жүрмейді екен болса. Енді бүгін енді бір батасын алып шықтық халықтың. Дегенмен жақсы қабылдап жатыр алматылықтар. Рахмет. Бүгінгі күйеуге шығып жатқан, ұзатылып жатқан қызымыз барған жерінде тастай батып судай сынсын дегім келеді. Бақытты болсын. Бетурғанмен халық жақсы, әдемі қабылдады. Алматылықтарға рахмет, Астанадан сәлемдейміз тағы да. Рахмет, енді мына байқап тұрмын. Ерлан мырза, Ерзат қаттырақ терлепсіздер, бірақ Нұрдәулет мырза қатты терлемеген сияқты. Неге олай? Мен формадамын ғой. Сіз ең жассыз барын. Ең арғы. Мадияр, мұндай жағдай бізде болмаған негізі. Аяқ астынан кіріп бүйтіп айтып кету деген. Астанадан келіп тұр аяқ. 1200 шақырымнан келіп аяқ астынан кіріп кету деген. Бірақ енді дедіға менде өте қызық болды. Өздері білмеген шығар біздің. Бұлар шын ба шын емес пе деген. Енді біздің әніміз шыққан кезде шынымен ақ Байтеректің келгенін қошеметімен қарсы алды. Рахмет, өте тамаша болды. Қалай? Ой, керемет керемет, жақындап түсіріңізші, қалай дейді, қалай істедіңіз? Ағамыздың да пластикасы мықты, енді бағана мен көрдім. Ал құрметті көрермен, Тойдыман телерадио компаниясы 8-ші ғасында осылай аяқ асты бір әулеттің қуанышын бөлісіп келіп қалдық. Құрметті көрермен, дәл осылай мүмкін келесі той сіздікі. Мүмкін сіздікі. Сіздің әлі де нұр мекенсің, ханшайымсың, аңсап жүрек сағынған.